Иерусалимге кірген соң Иса дереу киелуге барды. Матай жазбасында Иса киелі үйде аянышты жағдайды көрген дейді. Құдайға сыйынатын киелуде көп деген адамдар сауда мен айналысып, ақша айырбастап жүр екен. Иса олардың үстелдері мен орындықтарын аударып тастап, сендер Құдайдың үйін қарақшылар ордасына айналдырғансыңдар деп қатаң ескертіп айқайлады. Содан соң Иса Иерусалим қаласынан шығып Бетанияға барып қонды. Ғибадатханадағы адамдар мен иерусалимдіктер бұл келу туралы солай айталатын соншама кім деп Иса туралы күңкілдей бастады. Келесі күні таңда Иса қайтадан Иерусалимге келді. Ол жол бойында өсіп тұрған бір інжір ағашын көрді. Әдетте інжір ағашы бойы биік болмаса да, жас болса да көп жеміс беретін ағаш. Ал Иса көрген сол інжір ағашының жапырағы қалың болғандықтан мүмкін жас ағаш емес шығар. Әрине жемістері көп болуы тиіс еді. Алайда сол ағаш жапырағы қалың болса да бірде бір жемісі болмаған екен. Исаның көңілі түсіп, ол сол ағашқа қарап, бұдан былай мәңгі ешқашан жемісің болмасын деді. Сонда таңғаларлық бір жағдай болды. Інжір ағашы бірден қурап қалды. Соны көрген адамдар қайран қалып, Иса неге солай істеді деп өзара сыбырласты. Шәкірттері Исадан ағаш қалайша бірден қурап қалды деп сұрады. Бір күн бұрын Иса киелуде ақша айырбастап, көгершін сатып отырған адамдарды көрді. Олар киелуде мінәжат етіп сыйынулары керек еді, бірақ олар басқа істермен айналысқан. Содан кейінгі күні Иса көрген інжір ағашы да жеміс бермей тұрғанын көрген еді. Інжір ағашында жапырақтары болса, әрине жеміс беруі керек еді ғой. Алайда інжір ағашы басқа нәрсемен айналысып, жеміс бермей тұр екен. Адамдар мен ағаш ұқсас емес пе? Иса інжір ағашына себепсіз ашуланбаған екен. Киелуде кездескен адамдарға ұқсаған інжір ағашына қарап, шәкірттері мен басқа адамдарға қайтадан тәлім берді. Әйтсе де адамдар соны дұрыс түсінбей, інжір ағашына Исаның істеген ісі дұрыс емес қой деп күңкілдеген. Иса бізге бергісі келетін тәлімі мен көрсеткен нәрселерін дұрыс түсінбей, өздері көргісі келетін және естігісі келетін нәрселерді ғана олар қабылдаған. Балалар, егер адамдар киелуге Құдайға сыйынудан басқа мақсатпен барып жүрсе, жапырағы қалың, бірақ жеміс бермеген сол інжір ағашы сияқты Исадан ұрыс еститін болады. Иса бізге қайта-қайта тәлім беріп үйретеді. Соларды есімізде сақтасақ, өзіміздің сыйыну, дұға, мадақтау, келіктап оқу сияқты істеріміз жеміс беретін болады.